үздік осық және тиімді технологиялары. Бұл хабар 24 телеарнасының хай-тек бағдарламасы. Армысыздар, студиядан Рауан Мыңбаев. Бүгін ақылды шұлық киіп, Фейсбуктегі ақау жайлы айтамыз. Фейсбук тағы ел аузында. Қолданушылардың бірі алма гаджеттеріне арналған Фейсбуктың мобильді қосымшасынан ақау тапқан. Аплет өздігінен камераны іске қосатын көрінеді. Бұл туралы Джошуа Мадюкс деген қолданушы алғаш болып хабарлады. Айтуынша, мобильді қосымша ашық тұрған кезде камера іске қосылады. Бұл ақпар желде тез тарады. Фейсбук толық экранды режимге көшкен уақытта фото немесе видео ашылатын көрінеді. Осындай ақаудың барын тілшілер мен қолданушылары растады. Бұл ойландыратын жағдай, өйткені Фейсбук кез келген уақытта қолданушының келісімінсіз камераға түсіруі мүмкін. Кейін Фейсбуктың вице-президенті Гай Розен жағдайға қатысты түсініктеме беріп, Твиттерде ресми ақпар таратты. Айтуынша, бағдарлама не видео, не фото түсірмейді, және бұл ақау екені анықталған. Ендеше ол жөнделеді. Бірақ ол үшін аплетті қайта жаңарту керек. Лондонда бэйби шоу көрмесі өтті. Анықталғандай, қазіргі ата-аналар балаға қатысты ақпарды интернеттен іздейтін көрінеді. Ол үшін гаджеттерді қолданады. Ал көрме кезінде баланың жатысы мен оның организміндегі оттегі мөлшерін анықтайтын бала күтуші радио мен ақылды шұлық секілді құрылғылар ұсынылды. Маркус Бергман дәрігер болып істеген, көбіне жедел қызмет бригадасын деді. Және балаларды үнемі назарда ұстау керектігін жақсы түсінеді. Әсіресе бала дүниеге келген шағында ерекше күтім керек дейді. Нәтижесінде Blue Bell компаниясын құрды. Сөйтіп бала күтуші радио сияқты құрылғы жасады. Ол баланың киіміне бекітіліп, смартфонмен немесе ата-анасының сағатымен байланысады. Сәби ішке жатып қалса монитор ескерту жіберіп, үйдегі ересектерді шақыртады. Blue Bell ата-анаға баланың дене температурасы мен тыныс алуына қатысты ақпар береді. Біз баланың бойынан жамандықты іздемейміз. Атана күнделікті түрлі көрсеткішті назарда ұстағанын қалаймыз. Баланың дені сау болуы мүмкін. Ендеше құрылғыны қолданып, оның түн ұйқысы жайлы ақпарат аласыз. Blue Bell баланы тамақтандыру уақытымен қолданылған жайялыққа есеп жүргізеді. Баланың алғашқы күндері бұл маңызды ақпар саналады. Сәби күтуші радио жайялықты ауыстыру керек болса да хабар береді. Ал динамиктегі дыбыс баланың тез ұйықтап кетуіне септеседі. Ата-ананың қолындағы білезікте ересектердің жағдайын назарда ұстайды. Оның ұйқысы бар, жүріп өткен қадамы мен белсенділігі деген сияқты. Өйткені баланың ата-анасының да көңіл күйі жақсы болғанын қалаймыз. Ақылды колонка, ақылды сағат жайлы білеміз. Бала күтетін ақылды құрылғы туралы айттық. Енді ақылды шұлық жайлы. Бұл OLED компаниясының өнімі, ол сәбидің аяғына бекітіледі. Қызметі Blue Bell гаджетіне ұқсаған. Ақылды шұлық ата-анаға баланың жүрегімен қан құрамындағы оттегі жайлы ақпар береді. Blue Bell сияқты емес. Температура және қимыл қозғалыс датчигі жоқ. Бірақ дизайны мен орналасуының арқасында баланың жағдайынан ақпараттандырып отырады. Құрылғыда пульстік оксиметрия қолданылған, ол жүректің соғу мен қан құрамындағы оттегін анықтайды. Әдетте ауруханада мұндай құрылғы адамның саусағына бекітілуші еді ғой. Көрген боларсыз, ал балалар кішкентай болған соң осындай құрылғыны аяғына орналастырған жөн деп шештік. Айтпақшы, осындай ақпарат ағыны ата-аналардың жүйкесін жұқартады деген де пікір бар. Оны қолдану қолданба өзіңізге байланысты. Егер балаңызға қатысты ақпар сіз үшін маңызды болса, осы құрылғы сіздің сенімді серігіңізге айналады. Технологияның бәрі бірде мониторингпен байланысты емес. Оның ішінде тәжірибе алмасуға және сатып алуларға арналғандары да бар. Let's Bab-қа тіркелген адамдар өзара хабарлама алмасып, татып көрген азық-түлік тағамына қатысты кеңес береді. Олар тауарды алдымен мобильді қосымшаның ішінен табады. Және біреуге пайдалы болар-ау деген ниетпен пікір жазады. Егер оның жазбасын оқыған адам тауарды сатып алса, пікір жазушыға да 5%-дық жеңілдік беріледі. Оны қайырымдыққа аударып, жіберуді қарастырылған. Әзірге осы, бұл хабар 24 арнасынан берілген хай-тек бағдарламасы. Егер айтарыңыз болса, бізге хабарласуыңызды өтінеміз. Электронды пошта экранның төменгі жағында. Келесі көріскенше.